Жаңа жылға тек оливье салатын жасай бермей, кішкене өзгеріс енгізейік. Дастарханда тартымды көрінетін, оп-оңай жасалатын осы салаттың түрін жасап көріңіздерші. Бізге керек тауық еті мен қайнатылған жұмыртқа. Тауық етін осылай қолмен турап аламыз. Жұмыртқаны майда теркадан өткізіп аламыз. Бөлек ыдысқа барлығын салып, үстінен жігеріні, дәміне қарай тұз, бұрышын және майонез қосып, жақсылап араластырып аламыз. Ыдысымызға домалақ етіп салып, чипсыға кішкене майонез жағып, жан-жағына жабыстырып шығамыз. Өте әдемі көрінеді. Үстінен жігермен сәндеп жібереміз. Жігерінің орнына анармен де жасасаңыздар болады. Ол да өте әдемі көрінеді. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Дастархандарыңыздың сәнін келтіріп, көркін ашады. Дәмі де өте керемет. Қызығып қалай бәрін жеп қойғандарыңызды білмей қаласыздар. Видеом ұнаса лайк басып тіркеліп кетуді ұмытпаңыздар. Менің парақшам сіздер үшін өте пайдалы. Сіздермен болған жас фудблогер қыздарыңыз Ақерке.